Сәлеметсіздер ме? Бұл дәрісте біз операциялық күшейткіштердің жалпы топологияларын қарастыратын боламыз. Бұл топологияларды қолданып, әр түрлі қосымшалар үшін түрлі тізбектер жасай алатын боламыз. Бұл мысалда бізге инверсиялаушы күшейткіш берілген. Мына жерде біз 0 вольт деп жазамыз. Және бізде мұнда инверсиялаушы кіріскеде 0 вольт деп жазамыз. Енді біз осы түйін үшін Кирковтың токсанын жазамыз. 0 минус V кіріс бөлінген R1 қосылған тоқтардың бағытын белгілейміз. На жерде бізде и 0-ге тең болады. 0 минус V шығыс бөлінген RF тең болады 0-ге. Бұл жерден V шығысты табатын болсақ, ол тең болады. Минус RF бөлінген R1 көбейтілген V кіріске. Мына жерде бізде инверсиялаушы емес күшейткіш көрсетілген. Бізде мұнда V кірісіміз бар. Және мына жерде V кірісіміз болады. Және де мына нүктеге V кірісіміз кіріс деп белгілейміз, себебі екеуінің ортасында ешқандай элемент жоқ. Және мұнда өтіп жатқан тоғымыз бізде 0-ге тең болады. Сондықтан бұл бөлік RF және R1 резисторларын құрайтын кернеу бөлгіш болады. Енді V шығысты анықтаймыз. Тең болады RF қосылған R1 бөлінген R1 көбейтілген V кіріс тең болады. 1 қосылған RF бөлінген R1 көбейтілген V кіріске. Бұл жерде бізде кірістің де шығыстың да мәндері оң таңбалы болып тұр. Сондықтан күшейткішіміз, яғни G үнемі бізде бірден үлкен немесе тең болады. Өйткені RF және R1 резисторлардың мәндері оң таңбалы, және бізде 1 қосылған RF бөлінген R1 болады. Келесі мысал кернеуді бақылаушы, яғни буферлік күшейткіш көрсетілген. Бізде мұнда V кірісіміз бар, және мұнда V кіріс болады. Ол V шығысқа жалғанып тұр. Яғни V шығыс тең болады V кіріске. Бізде мұнда екі тізбек бар деп елестетіп көрейік. Яғни мұнда бірінші тізбегіміз. Мұнда екінші тізбегіміз болсын. Тізбек 1. Тізбек 2. Олар бір-бірімен жалғанған, және мұнда жерге қосылған. Сол жақтағы тізбегіміз бізде датчик болуы мүмкін. Яғни жазамыз датчик. Және оң жақтағы өлшеу схемасы болуы мүмкін. Яғни өлшеуіш. Біз датчикке екінші тізбек әсер еткенін қаламайтынымыз анық, бірақ бірінші тізбек екіншіге әсер еткенін қалаймыз. Егер бұл тізбектер бір-бірімен қарапайым сымдар арқылы жалғанып тұрса, онда бірінші тізбекке әсер етеді. Оны болдырмас үшін біз мынаны жасай аламыз.
тізбек 1 және мында тізбек 2. Мына жерге біз буферлік күшейткішті қоямыз. Және ол бірінші тізбекті екіншіден оқшаулады. Және де бірінші тізбек екіншіге әсер ете алады да, екінші тізбек біріншіге әсер ете алмайды. Сондықтан бұл әртүрлі қосымшаларда өте пайдалы болады. Инверсиялашы қосынды күшейткіш. Бұл сұрақты суперпозиция принципін пайдалану арқылы шешіп көрейік. Бізде бір ғана V кірісіміз бар, және V шығысымыз бар. Жазамыз V бірінші шығыс тең болады минус RF бөлінген R1 көбейтілген V1. Екінші шығысымыз тең болады минус RF бөлінген R2 көбейтілген V2-ге. Және Vn шығысымыз тең болады минус Rf бөлінген Rn көбейтілген Vn. Яғни қосамыз V шығыс тең болады минус жақша Rf бөлінген R1 көбейтілген V1 қосылған. RF бөлінген R2 көбейтілген V2 қосылған RF бөлінген RN көбейтілген VN-ға. Басқа сөзбен айтқанда, бұл топология әрбір кіріс кернеулерін әртүрлі күшейткіш коэффициенттерге көбейтеді. Егер де олардың резисторларының мәндері әр түрлі болатын болса, онда оларды қосып, және соңында теріс таңбамен көбейтеді. Бұл инверсиялаушы қосынды күшейткіш болып есептеледі. Енді бізде инверсиялаушы емес қосынды күшейткіш берілген тізбекті талдап көрейік. Бірінші VA түйінін белгілеуден бастаймыз. Және Киршковтың 9 заңын жазамыз. Тоқтарды белгілейміз. Мына жердегі тоғымыз бізде 0-ге тең болады. Жазамыз. K1 көбейтілген VA минус V1 бөлінген RA қосылған K2 көбейтілген VA минус V2 бөлінген RA қосылған K3 көбейтілген VA минус V3 бөлінген RA қосылған 1 минус K1 қосылған K2 қосылған K3 бөлінген RA-ға тең болады 0-ге. Енді бұл теңдеуді қысқартып жазамыз, өйткені бірдей терминдарымыз бар. Сондықтан бізде болады K1 минус K1 көбейтілген V1 минус K2 көбейтілген V2 минус K3 көбейтілген V3 қосылған VA тең болады 0-ге. Енді бұл жерден VA-мыз бізде тең болады. K1 көбейтілген V1 қосылған K2 көбейтілген V2 қосылған К3 көбейтілген
F3. Бұл біздің бірінші теңдеуіміз болсын. Енді бұл маңызды өрнегіміз, яғни бізде VA бар. Онда да VA деп белгілейміз. Енді V шығысты кернеу бөлгіш ережесі бойынша есептейміз. V шығыс тең болады. RB қосылған RB көбейтілген K4 минус 1. Бөлеміз RB-ға. Көбейтілген VA тең болады. K4 көбейтілген VA. Егер біз VA-ны орнына қоятын болсақ, яғни бірінші теңдеудегі, онда бізде V шығысымыз мәні тең болады. K4 көбейтілген K1 көбейтілген V1 қосылған K2 көбейтілген V2 қосылған K3 көбейтілген V3. Енді біз мына өрнекке қараймыз. Бұл резистордың мәні, егер K1 қосылған K2 қосылған K3 бірген тең немесе үлкен болатын болса, онда бұл өрнек теріс таңбада болады. Бізге теріс таңбалы резистор болмайды. Сондықтан K1 қосылған K2 қосылған K3 бірден кіші болу керек. Және де K1 нөлден үлкен болу керек, K2 нөлден үлкен, және K3 нөлден үлкен болу керек. Және үшінші жағдай мына бөлікке қатысты болады. Мұнда теріс резистор жоқ, сондықтан K4 бірден үлкен болады. Және шығысымыз мына бірінші, екінші және үшінші жағдайларымызды қанағаттандырады. Онда бізде дифференциалды күшейткіш берілген, қалай жұмыс істейтінін көрейік. Мына жерде бізде ток жоқ, яғни E тең 0-ге. Және мұнда E тең 0 болады. Мына жерде бізде VA түйініміз бар. VA-ны мына бөлікті талдау арқылы оңай табуға болады. Яғни жазамыз, VA тең болады, R2 бөлінген, R2 қосылған, R1 көбейтілген V2-ге. Енді V шығысты VA және V1 функциялар ретінде есептейміз. Кирховтың 9 заңын жазамыз, тоқтарды белгілейміз. VA минус V1 бөлінген R1 қосылған VA минус V шығыс бөлінген R2 тең болады 0-ге. R2 көбейтілген VA минус R2 көбейтілген V1 плюс R1 көбейтілген VA минус R1 көбейтілген V шығыс тең болады 0-ге. V шығысымыз тең болады R2 қосылған R1 көбейтілген VA минус R2 көбейтілген V1 бөлінген R1-ге. Енді мынаны мына теңдеуге
қойып жазайық. Басқа түспен жазайық. Яғни В шығыс тең болады. R2 көбейтілген V2 минус R2 көбейтілген VA бөлінген R1-ге. В шығысымыз тең болады. R2 бөлінген R1 көбейтілген V2 минус V1. Науымыз бізде күшейткіш болады. Бұл тізбек V2 мен V1-дің айырымын оң таңбалы күшейткішке көбейтіп, шығысқа әкеліп тұр. Келесі топологиялардың бірі кернеумен басқарылатын тоқ көзі. Онда бізде V кіріс кернеуіміз бар. Және жүктеме резистор бойында И шығыс тоқ көз бар. Бірақ И тоғы RL-дің мәніне тәуелді емес, бірақ V кіріс және R1 мәндеріне тәуелді болып келеді. Түйіндерді белгілеумен бастаймыз. Мына жерде бізде В шығысымыз бар, және мұнда VA түйініміз бар. VA үшін Кирковтың 9 заңын жазаламыз. Яғни VA минус V кіріс бөлінген R1 қосылған VA бөлінген RL қосылған VA азайтылған V шығыс бөлінген R2 тең болады 0-ге. Енді бізде мына жерде тоқ жоқ, мұнда да тоқ жоқ, яғни И тең болады 0-ге. Және мұнда бізде жерге қосылып тұр. Мына жерге де VA деп белгілейміз. Және біз VA мен V шығысты байланыстыра аламыз. Яғни жазамыз VA тең болады R1 бөлінген R1 қосылған R2 көбейтілген V шығыс. V шығысты анықтайтын болсақ, бұл жерде тең болады 1 қосылған R2 бөлінген R1 көбейтілген VA. Енді біз мына өрнекті мына бірінші өрнекке қойып жазаламыз. Сонымен жазып көрейік. VA бөлінген R1 минус V кіріс бөлінген R1 қосылған VA бөлінген RL қосылған VA бөлінген R2 минус жақша 1 қосылған R2 бөлінген R1 көбейтілген VA бөлінген R2-ге тең болады 0-ге. Енді біз мына терминді кеңейтіп жазамыз. VA бөлінген R1 минус V кіріс бөлінген R1 қосылған VA бөлінген RL қосылған VA бөлінген R2 минус VA бөлінген R2 минус VA бөлінген R1 тең болады 0-ге. Енді қысқартып жазамыз. Минус. Мүмкін. Жазамыз. VA бөлінген RL тең болады. V кіріс бөлінген R1. Яғни бұл жерден VA-ны табатын болсақ тең болады.
в шығыс көбейтілген в кіріс көбейтілген rl бөлінген r бірге. Яғни бұл жерден и шығыс тоғымызды анықтайтын болсақ, ол тең болады va бөлінген rl тең болады в кіріс бөлінген r бірге. Сонымен біз кернеумен басқарылатын тоқ көзіне қатынастарды құрдық. Инженерлік жүйені жобалауда біз блок схемаларды қолдана отырып, жүйелердің мінез құлқын ұсынамыз. Блок схемалар кіріс және шығыс арасындағы математикалық байланысты сипаттайды. Блоктар қатары оларды жеңіл визуализациялайды және қысқа уақытта түсінеді. Блок схемаларды қолданатын визуалды программалауға арналған MATLAB, LabVIEW секілді көптеген программалық жабдықтар бар. Бірақ біз енді блок схемаларды теориялық тұрғыдан қарастыратын боламыз. Бізде мында кірісте x кірісі бар, ол тұрақты 4-ге көбейтіліп, шығысында 4x болады. Оң жағымызда қосынды блок бар, қосынды операторын көріп тұрмыз. Блокқа кіріп тұрған барлық сигналдарды көріп тұрмыз, яғни 4x-5y және 2. Бізде сәйкесінше шығысында z тең болады 4x-5y қосылған 2. Бізде тек осындай қарапайым қосу немесе көбейту блоктары ғана емес, туынды, интеграл және тағы да сол сияқты блоктардың түрлері болуы мүмкін. Енді мына жердегі блок схемаға қарайтын болсақ, бізде мында кірісінде x, шығысында 4x, мында кірісінде y және шығысында минус 5y. Мына жерде кірісінде 2 тұрақты, қосынды блогымыз және шығысында дәл сондай тең болады 4x-5y плюс 2-ге. Енді блок схеманы ұсынғаннан кейін, осы блок схемаларды іске асыру үшін бізге кейбір аппараттық немесе бағдарламалық құралдарды пайдалану қажет болады. Ал осы блок схемаларды іске асырудың бір әдісі жұмыс күшейткіштері болып табылатын электронды сигналдарды өңдеу құралдарын пайдалану болады. Мысалы, мына жерде бізде 4 күшейткіші бар. Ол x кірісті 4-ге көбейтіп, нәтижесінде шығыста 4x-ті шығарып тұр. Біз бұны инверсиялаушы емес топологияға қолдана аламыз. Және резистордың мәні әдетте біз 10K немесе 20K-ны қолданамыз. R1 20K болса, 20K үшін күшейткішті есептеуіміз керек. RF 60K. Және сәйкесінше бізде 4VX-қа тең болады. Және мына жерде көрсетілгендей операциялық күшейткіштердің схемасын жүзеге асыратын нәтижесінде 4VX-қа тең болады. Екінші операциялық күшейткіште 5-ге көбейтілген, біз бұл үшін инверсиялаушы топологияны қолданамыз. F шығысымыз бізде тең минус RF бөлінген R1 көбейтілген V кіріске. Сонымен қайтадан резистордың мәнін 20K деп аламыз. Және көбейтілген 5 100K деп жазамыз. Бұны іске асырған кезде жеңіл болады, және сәйкесінше мұнда операциялық күшейткіш тізбегі көрсетілген. Ол кірісінде VY-ті алады, және шығысында минус 5 VY болады. Бұл жерде біз мұқият болуымыз қажет, өйткені біз кірісінде 500 вольт алып, шығысында минус 2500 вольт ала алмаймыз. Операциялық күшейткіштер қаныққан кернеуге ие болады. Мысалы, қорек көзі үшін 15 вольт болып, мәні 13,6 вольт болса, мұқият болуымыз керек, өйткені тізбектегі әр операциялық күшейткіш осы аралықта жұмыс істеуін қадағалап отыруымыз қажет. Себебі, егер олар қаныққан болса, шығыс операциялар дұрыс болмайды.
Енді қосу операциясын жүзеге асыру үшін біз инверсиялаушы емес күшейткіш топологияларын қолданатын боламыз. Және қандай жағдайларда тізбек жұмыс жасайтын еске түсірейік. К1 қосылған К2, қосылған К3, кіші 1-ден, К1, К2, К3, үлкен 0-ден, және К4-іміз 1-ден үлкен болған жағдайларда. Күшейткіштің мәндері оң таңбалы және 1-ден кіші болу керек. Күшейткіш К1, К2, К3-ін 4-ден 1 болса, онда олардың қосындысы 4-ден 3 болады және ол 1-ден кіші болып тұр. Енді V шығысымызды жазамыз. Тең болады 4 көбейтілген. 1 бөлінген 4 V1 қосылған 1 бөлінген 4 V2 қосылған 1 бөлінген 4 V3. V шығыс тең болады V1, V2, V3-тің қосындысына. Енді бұл мәндер қандай болу керек? Жиі қолданатын мәннен бастаймыз, яғни жазамыз 20К. Күшейткіштің мәні 4К тең. Мына жерде бізде 60К болады. Тізбектің екінші жағына қараймыз. Онда 20К деп есептейміз. Яғни барлық жерде бізде мәндері 20К болады. Бізде К тең 1 бөлінген 4. Мына жерде 1 минус 1 бөлінген 4. Яғни мұнда 1 минус 3 бөлінген 4 тең болады 1 бөлінген 4-ке. Бастапқыда біз 8 кОм мәнді таңдағандықтан бұл өрнек тең болады 20К-ға. Енді алгебралық жұмыс схемасын жүзеге асыру үшін барлық жеке компоненттерді құрастырғаннан кейін жеке бөліктерді біріктіру керек. Бөліктердің біріншісінде бізде кірісінде 4 кірісінде VX беріліп, шығысында 4 VX болатын инверсиялаушы емес күшейткіш топологиясы көрсетілген. Және екінші бөлігінде кірісінде VY және шығысында минус 5 VY болатын инверсиялаушы желілік топологиясы көрсетілген. Және мұнда 2 вольт кернеуіміз бар. Және де бұлардың барлығы инверсиялаушы емес қосынды күшейткішке жалған тұр. Және соңында VZ тең болады 4 VX минус 5 VY қосылған 2-ге. Сондықтан болашақта конденсаторлар мен индукторлар сияқты энергияны жинақтайтын элементтерге ие болғаннан кейін біз әлде қайда бай мінез құлыққа ие боламыз. Және тіпті осы тізбектерді қолданатын роботтар үшін пит контроллерлер құрастыруға болады. Енді бір жерге назар аударайық, бұл неге жұмыс істейді. Себебі операциялық күшейткіштің мына шығысы басқа бөліктегі кіріс кернеулерге әсер етпейді. Басқаша айтқанда операциялық күшейткіштер бірін-бірі оқшаулайды. Тек бір операциялық күшейткіштің шығысы екіншісінің кірісіне әсер етеді, бірақ керісінше емес. Сонымен операциялық күшейткіштердің жалпы топологияларын қарастыруды аяқтадық.